Қарағандылық кәсіпкерлер экспо халықаралық көрмесіне қатысуға белсенділік танытуда. Бүгін Астана экспо ұлттық компаниясының төрағасы кеншілер өлкесіндегі құрылыс және қуат көзін үнемдеу саласындағы 50-ге жуық кәсіпорынның өнімі ұсынылған көрмеде болды. Талғат Кермегияев ауқымды құрылысқа аймақтық шағын және орта бизнесті тарту керектігін айта келе бірқатар меморандумдарға қол қойды. Сонымен қатар құрылыс жүргізуге жауапты мердігер компаниялар да өңірдегі 5 кәсіпорынмен келісімшартқа отырды. Енді бұл мекемелер темір бетон өнімдері мен дабылға қыш, желдеткіш қондырғылар мен арнайы жұмыс киімін жеткізетін болады. Я думаю, что в дальнейшем мы бізге бүгін өз өнімдерін көрсеткен кәсіпорындардың жартысынан көбі экспо көрмесінің құрылысына қатысады деген ойдамын. Осылайша алдағы уақытта тағы да жаңа келісімшарттарға қол қоямыз деп сенемін. Бүгін қазақстандық өндірушілердің Қарағанды облысына келіп осы жаңа сіздердің местный производителдер дейміз ғой, солардың жаңа нелерін көріп отырмыз, строй материалдарын. Сол кісілерді енді алда жұмысқа алып, осы Қазақстанда шығатын тауарларды сол экспоға қолдануға сөйлеге сондай мақсатпен келдік. Сонымен қатар экспо 2017 көрмесінің құрылысына отандық бизнесті тарту мақсатында брифинг ұйымдастырылды. Онда көрме павильондарын салуға Қарағанды өңірінен кемі 15 құрылыс компаниясы қатысатындығы айтылды.